Қазақстан халқы ассамблеясының қатары тағы бірнеше адаммен толықты. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 25 ұлттың 25 өкілі қоғамдық институттың белді мүшесі болып қабылданды. Қарағандыдағы достық үйінде өткен ассамблеяның 19-шы сессиясында көпшілік сенім артқан бұл азаматтарға куәліктері салтанатты жағдайда тапсырылды. Олардың қатарында танымал өнер жұлдыздары, спорт саңлақтары, қоғам қайраткерлері және түрлі жастар ұйымдарының өкілдері бар. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков елдегі татулық пен тұрақтылықты нығайтуда ассамблеяның атқарып отырған рөлін ерекше атап өтіп, алдағы уақытта қолға алатын жұмыстарды пысықтады. Дәлірек айтсақ, өңірдегі қоғамдық келісім кеңесі мен аналар кеңесінің жұмысын ширатуды тапсырды. Айта кету керек, қазір аймақта 75 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Олардың әрқайсысын ұлтаралық татулықтың ұстаханасы десе де болады. Бұл күні ел бірлігін бекемдеу жолында тынымсыз еңбек етіп жүрген бірқатар белсенді азаматтар Қазақстан халқы ассамблеясының бірлік медалімен және Қазақстан республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл мерекелік медалімен марапатталды. Біздің бабаларымыз тірі болу үшін бір болған, енді біз ірі болу үшін бір болуымыз керек деп елбасымыз тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында ел ішіндегі татулық пен келісімнің, тұрақтылық пен бірліктің маңызын ерекше атап өтті. Достық пен келісімнің арқасында Қазақстан қай салада болмасын үлкен табыстарға қол жеткізіп, қуатты мемлекетке айналды.